Талдықорған қаласы 8 апрель құнан бәйге. Черный. Құнан бәйге 6 шақырым. 44 құнан. Нөмір 21. Ерсін. Үштөбе. Каналға жазып, лайк басып кетіңіздер. Нұржігіт Чабандоз, 13 номер. Хамза Чабандоз, 22 номерде. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды. Сонда да мына балалар Құнан бәйге 44 құнан 6 шақырым. Алдыға шыққаннан елі көгерген халықпыз. Хамза Шабандоз, 22 номер. Жақсылап тұрып, содан кейін Алла бұйырса, бәйге бірінен кейін бірі шарат, құрметті атбегілер. Орны қақпақтай, елім десе еңірейтін, халқым десе қан жұтатын, бәйге десе ішкен асын жерге қоятын қымбатты ат сүйер қауым, бүгінгі ипподром ат шаһарымыздың ашылу салтанатына. Былтырғы тай, биылғы құлын болып жатыр. Былтырғы құлын желідегі бүгін міне үлкен аламанға бағым сынағаны келіп тұр дейді атамыз қазақ. Олай болатын болса, ат болатын құлынды жерге қоятын ұлттық спортымыздың жанашырлары, бүгінгі мына маусымның ашылу салтанаты құтты болсын, берекелі болсын, сәтті болсын. Мына еш жамандық болмасын, Қыдыр баба болсын жолдасың, ат қосып отқан балалар аттарының аяғы талмай, өздерің аман есен болып, мына бүгінгі бәйге аман есен өтіп, мына сендердің ашылу салтанаттарың құтты болсын. Бала шағалар аман болып, қазақ еліміз аман болсын, жақсылық береке болсын, аспанымыз ашық болып, еліміз тыныш болсын. Аумин. Аумин. Ал енді Аллаһу акбар, құрметті құнандар, тыңдап алыңдар. Құнандар стартқа кетті. 44 құнан. Халықтың алдынан 3 рет өтеді. 2 айналым болады. 6 шақырым. А, бисмилла, құнан кетті. Алдынан жүгіріп шықпай, жақсылар жоғары. Саламат болып. 44 құнан созылды. Құнандар бірінші айналымның соңғы 500-лігіне шығып келатыр. Қиқу салып бәріміз қазір өткен кезде қошеметпен қадірлағандар алғашқы бәйге ғой. Алла береке берсін. Қасиетті он екі айдың сұлтаны болған Рамазан айында аттарыңның маңлайы жарқырап алдынан келсін баршаларыңызға тілегіміз. Қошеметтерді қойыңыз, стоп! Соңғы айналым, соңғы айналым. Кеттіңдер, соңғы айналымға. Соңғы айналым, соңғы айналым. Соңғы айналымға кетті құнандар. Соңғы айналым мынау. Соңғы айналымға кеттіңдер. Соңғы айналым, балалар, соңғы айналым. Жіберіңдер, отырып қалма. Қайта сал, кіргізіп алып қайта сал. Сара, Құнандар сара, соңғы айналымда. Қайда қамшы? Келген кезде алдына жүгіріп кетпесін, қымбатты төрешілер, құрметті төрешілер, құрметті полиция жігіттері, қазір ат келе жатқан кезде аламандарға келсін деп тілеп отырайық. Жүгірмейміз алдына қарай. Үш құнан таласып барады. Алла бұйырса үшеуі Құнандар финишный прямойға шығып келатыр. Болу керек. Міне, рецептіға келді бұйырса, не бап келеді, не ат келеді, не бағы Үш құнан келеді. таласып келеді. Артқа, артқа, ешкім алдыға. Алда үш құнан таласып келеді. Хамза Шабандоз 22 номерде Мұрат ағамыздың тұлпарымен. Айда, айда, айда! Оның астында таласып келатқан Айда! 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 Хамза 1 3 пен 4 5 6 7 8 До конца, до конца, до конца.